Жайлауына жарты миллион мал өретін Ұлытау облысында мал дәрігерлері тапшы. Өңірде төрт түлікте кездесетін түрлі ауруларды анықтайтын бірде-бір зертхана жоқ. Бұрынғысы 3 жыл бұрын жабылып қалған. Салдарынан қорадағы малы ауырған шаруалар қан талдамасын Қарағанды мен Астанаға тасып жүр. Ата кәсіппен айналысатын Абзалбек Молақов Жезқазғаннан 100 шақырым қашықта ірі шаруашылық ұстап отыр. Өткен жылы ірі қара арасында ауру тарап ондаған бас малынан айырылған. Сиырдан алынған сынама Қарағанды Астананы аралап қорытындысы келгенше бір айға жуық уақыт өткен. 3 күннің ішінде жаңа диагноз қойдың орнында біз бір ай жүреміз. Ол уақытта бір айдың ішінде басқа аурулар бір-біріне жұғып, малдың өлімі көбейеді. Орысша айтқанда уверенность жоқ мал бағуға. Ертең бір қатты ауру кеп қалса да бұшып қырлап та қалады мал. Бұрынғы ветеринарлық зертхана орналасқан ғимараттың бір бөлігі жекенің меншігіне өтіп, жаңа қожайын мейрамхана ашқан. Қауіпсіздікті желеу еткен санитарлық қызмет мейрамхананы жаппай, керісінше зертхана жұмысына тыйым салған. Бүгінде нысан тек ауырған малдан алынған сынамаларды жинайтын орын ғана. Зертхана жабылған соң ондағы мамандар күнкөріс қамымен өзге кәсіпке бет бұрған. Облыстың ауыл шаруашылығына бейімделген Ұлытау ауданының бірнеше ауылында ветеринар маман жоқ. Тағы бірнеше елді мекенде бұл міндетті зейнет жасындағы азаматтар атқарып отыр. Мынан жауаптастар енді көз ветеринар мамандардың бәрі кетіп қалды, қазір ветеринар мамандардың бәрі жоқ. Көбісі шахтаға ауысып кетті, көбісі басқа жұмысқа ауысып кетті. Өңірге бір зертхананың қажеттігі көптен көтеріліп келеді. 2013 жылы жаңа ғимараттың құрылысы басталған. Алайда мердігер бөлінген қаржыны толығымен алып жұмысты аяқсыз тастап кеткен. Облыс құрылған күннен бастап бұл мәселе күн тәртібіне қайта шықты. Біз бұл жұмысты ұйымдастыру жөнінде ауыл шаруашылығы министрлігіне облыс әкімінің орынбасарының қолымен ұсыныс хат жолдадық. Облыстық лабораторияның қажеттігі жөнінде ол жұмысты оны ашамыз деген жаңағы облыстық комитет тарапынан, ауыл шаруашылығы министрлігі тарапынан бұған ашу жұмыстарын ұйымдастырамыз. Біз жер бөлу мәселесі тағы да басқа қандай сұрақтарды қолдап бірлесіп жұмыс істеуге дайынбыз. Жауапты маманның сөзіне қарағанда, ветеринарлық зертхана ашу туралы шаруалардың тілегі әзір орындалмайтын түрі бар. Ауырған малдың сынамасын арқалап, биыл тағы өзге облыстағы орталықтарға қатынауға тура келеді. Себебі аусыл, сібір жарасы секілді қауіпті кеселдер өңірде жыл сайын тіркеледі. Елдос Кәкенов, Нұрбол Ұзықбаев, Гүлшахира Серікбаева, хабар 24, Ұлытау облысы.